Қаратау қаласындағы қатты желден кейінгі қалпына келтіру жұмыстары 10 күннің ішінде аяқталады. Қазір қалада жағдай тұрақты. Тұрғындарды жылумен, ыстық сумен қамтамасыз етілген. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев жергілікті халықпен кездесіп, тұрғындардың жағдайын арнайы барып көрді. Сондай-ақ Талас инвестмент компаниясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі натрий цианидін шығаратын зауытқа соғып, аудандық қазандықтың жай-күйін көрді. 3-ші қаңтарда болған қатты жел қаратаулықтарды айтарлықтай әуре сарсанға салғантын. Көп қабатты үйлердің шатыры ұшып, бірқатар нысандарға зақым келген. Қираған ағаштар жолды жауып, көше қозғалысына едәуір кедергі келтірді. Электр бағаналарының құлауы салдарынан қалада жарық сөніп, жұрт жылусыз қалған еді. Жергілікті биліктің жедел әрекет ету нәтижесінде сол күні-ақ коммуналдық қызмет қайта қосылды. Дәл қазір табиғи апат салдарынан зақымдалған 12 көп қабатты үйді қалпына келтіруге 11 мердігер компания кіріскен. Тұрғын үйлер ауласында қала тұрғындарымен кездескен Мәулен Әшімбаев қалпына келтіру жұмыстары сенаттың ерекше назарында екенін атап өтті. Сондай-ақ ол қаратаудағы инфрақұрылымдық жобаларды жүзеге асыруға көмек көрсетілетінін жеткізді. Тұрғындар түйткілді мәселелерді жедел шешкен үшін мемлекет және облыс басшылығына алғыстарын білдірді. Табиғи апат сұрап келмейді. Осындай қиын жағдай болды, бірақ ең бастысы адамдар аман есен. Солай ба? Ең бастысы адамдар аман есен. Мона қалаларды дамытуға, ауылдық жерлерді дамытуға президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев үлкен көңіл бөліп отыр. Арнайы бағдарламалар дайындалуда, ауылдық жерлерді дамытатын және басқа да бағыттарда. Сондықтан енді ары қарай біз енді бюджетті қараған кезде де Қаратауға, жалпы Жамбыл облысына тиісті қаражаттарды бөлуге тырысатын боламыз. Сондықтан енді сіздердің жағдайларыңызды көрейін. Енді естіп жүрмін ғой, телевизордан көріп отырмын, бірақ енді өзім келейін, көрейін, қалай тұрып жатсыздар. Қандай мәселе бар, бізге қандай сұрақтары бар, соны есту үшін арнайы келіп отырмыз. Сізге үлкен рахмет. Ал енді аудан облыстың басшылары бірінші күннен бастап осы жерде ұйымдастыру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Нұржан Молдиярұлы өзі білесіз, екі рет түшірген. Бүкіл ауыл ауылдың бәрін арылып, ауылдағы жағдайлардың бәрін көріп кетті. Бұл кісіге халық ырза, аудан әкіміне рахмет. Мынау көшедегі жауып қойған талдарымыз, тарақтарымыздың барлығын халыққа рахмет. Барлығы осын түсініктікпен қарап, көшенің бәрін тазалап, елдің бәрі самый адам шығын жоқ. Мәулен Әшімбаев Жамбыл облысының әкімі Нұржан Нұржігітовпен бірге аудандағы Талас инвест компания жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің натрий цианидін шығаратын зауытқа да барды. Кәсіпорын 15 мың тоннаға дейін натрий өндіруге қауқарлы. Оның 5 мың тоннасы экспортқа шығарылады. Жұмысшылар саны 552 адамды құрайды. Компания өндірісті 30 мың тонна натрий цианидіне дейін арттыру бойынша инвестициялық жобаны жүзеге асыруда. Жобаның екінші кезеңін жүзеге асыра отырып, 300 жаңа жұмыс орны ашылады деп күтілуде. Осылайша кәсіпорын натрий цианидін мен ішкі нарықты толығымен қамтамасыз етіп, экспортты 10 мың тоннаға дейін арттырмақ. Көбейтуіміз керек, потому что наше производство саласы проекты мы используем, должны использовать метан от 92 до 94%. Жаңа жобаның инфрақұрылымына бюджетті қаржыландыру мәселесі көтерілді. Сенат төрағасы бұл мәселенің назарға алынатынын жеткізді. Одан әрі Мәулен Әшімбаев игілік коммуналдық мемлекеттік кәсіпорынның қазандығында болды. Қазандық штаттық режимде жұмыс істеп тұр. Тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандарға ыстық су мен жылу үздіксіз берілуде. Алайда игілік мемлекеттік коммуналдық кәсіпорнында мазут қондырғылары мен екі бу қазандығы қайта жаңғыртуды қажет етеді, бірақ оған кәсіпорынның қаржылық мүмкіншілігі жетпейді. Мәулен Әшімбаев көтерілген барлық проблемалық мәселелер жан-жақты зерделенетінін атап өтті. Айта кетсек, қатты желдің салдарынан Берікқара, Көктал, Тамды, Қасқабұлақ, Қаратау ауылдық округтерінде электр желілері үзілген. Бүгінде үш ауылдық округте электр жарығы толығымен қалпына келтірілді. Қаратау ауылдық округі бойынша Есейхан ауылы жарыққа қосылған, ал Қарауи ауылы бірер күнде қосылады. Қасқабұлақ ауылдық округіне дизельдік генераторлар арқылы электр қуаты берілуде. Ауданда электр желілерін қалпына келтірумен 56 адам, 11 техника жұмылдырылған. Айгүл Тілеуханқызы, Ғалымжан Есенбаев, Айқын Ақпарат.